Қаңтар айынан бастап халқының саны 2000-нан асатын барлық ауылдық округтер өзін-өзі басқаруға көшеді. Ол үшін жергілікті бюджеттің кіріс көздері анықталып, салық базасы белгіленген. Ал жиналған қаржы заңмен бекітілген 19 бағыт бойынша жұмсалады. Бұл туралы парламент мәжілісінің депутаттары Ертіс өңірі тұрғындарымен кездесуінде айтты. Сондай-ақ олар нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында атқарылған жұмыстармен танысты. Бюджеттің 4-ші деңгейі 32 ауылдық округті қамтиды. Жиналған қаржыны жоспарлап, оны игеру жергілікті тұрғындардың атсалысуымен арнайы мониторинг арқылы бақыланатын болады. Біріншіден, мына ауыл әкімінің аппаратын қызметкерлері қалай дайын бюджетпен жұмыс істеуге, жергілікті бюджетпен жұмыс істеуге. Екіншіден, жергілікті қауымдастық қалай дайын. Өйткені заң бойынша мына бюджеттің жоспарлануынан бастап игерілуі, атқарылуы және тиімділігін мониторинг жасауға жергілікті қауымдастық қатысу керек. Сондықтан біздің қазіргі басты мақсатымыз осы жұмыстағы мәселелерді анықтау. Өңірлерді аралап, тұрғындармен кездесіп жүрген депутаттарды мемлекеттік бағдарламалармен парламент қабылдаған заңдардың өңірде жүзеге асыруы да қызықтырды. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасына қатысқандардың бірі Жанат Ахметов. Ол төмен пайызбен 5 миллион теңге рәсімдеп, оған 15 жылқы сатып алыпты. Келешекте мал бордақылап сатуды табыс көзіне айналдырмақ. Поддержка-то хорошая идет. Мал бағумен бұрыннан айналысып келемін. Қолымдағы бар малымның санын көбейту үшін алдымен бағдарламаға қатысып, арнайы курсты бітірдім. Несиені ең төменгі пайызбен алдым. Айналымда қазір ақша бар. Мен үшін өте қолайлы бағдарлама. Бүгінгі таңда облыс көлемінде бұл бағдарлама нақты жүзеге асып жатыр деп айта аламыз. Бірінші бағытына сай 1035 адам оқытылып, жоғары сұранысқа ие 22 мамандықты игерген. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша аймаққа квотамен 62 отбасы көшіп келген. Төмен пайызбен несие алған тағы бір ауыл тұрғыны шағын асхана ашқан. Келешекте бизнес ауқымын кеңейтіп, қоғамдық монша қонақ үй салуды жоспарлап отыр. Өйткені көгөніс өсіретін ауылға жүк көліктері жаз бойы ағылады. Парламент мәжілісінің депутаттары халықпен кездесуінде цифрлы Қазақстан рухани жаңғыру бағдарламаларының да мән-маңызын түсіндірді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Меницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.